келіпсіңдер, қарғадарым. Жастарың ұзақ болсын, бақытты болыңдар. Бала шағадарың игілігін көріңдер. Мен бір алып отырған жаман кемпір. Артық кем айтқан болса, кешіріңдер. Бағана мамыт келіп кетіп едігі манат. Кешке табан келер мәкемізде болсын. Отырған. Келгендеріңі рахмет қарғым. Бірінші Алланың қуаты екінші патшаның арқасында еді. Бала шаға күткенмен отырмын ғой. Құлағымда жақсы естімейді. Көзімді көрмейді. Жас күнімде бейнетті көп тарттым қарғым. Ендігі тегінде біраз рақыт көріп, шама жоқ, кәлім жоқ, тұра алмай. Сонымен отырмын қырғым, шаруадарым өзі айтып отырыңдар. Ақырын-ақырын мен сөзім. Қай жақта дүниеге келдіңіз сіз, әже? Оны білмеймін қырғым. Ерте, о заманда туылған күнді нені жазып жатқан жоқ. Қай өлкеде дүниеге келдіңіз, қай өлкені кісіз? Осы бар көлде туылыппын. Мына ағар деген жер бар ғой, ана әліп шапқан дейді ғой. Сол жерде туылған екім. Содан әгі елістқамен бірге кетті ғой, біздің ауыл құдандалы ғой. Мен шешем сол немере ғой елістқамен. Сол бірге кетіпті. Барып тозып, мұсына мемлекет деп барып ет. Күмінден онан ары тоздырды ғой. Айту тамтығы келдіңіз бе, елдім. Екі жетім бала далада қалғаннан. Зуқағасының баласы Солтан Шәріп деген кісі әкілді ғой. Соғысы ғой көзімізді ашқан. Дүниеге әкіп көткен, одың ғойын осы бар көлдім. Бас шекін, Алтынбек деген кісі. Қолғанат қалан деп алды ғой. Айту қарнымыз ашпайды. Иығымыз жыртылмайды ғой деп келдім ғой. Мен құланбай жәдікпін. Арға татарымыз Орамал Шұлғау деген кісі екен, біздің аты мекеніміз Қабы екен. Одан ерте шығып кеткен секілді. Содан осы жаққа келгенін кейін солдан әліптерменен құдандалы баяғы үркіп ана жаққа барып. Мен өз төркім Түркияға кетіп қалды. Үшірді екі ағы бал едік, бауырым бар еді, бауырым қайтыс болып өтті. Сонда жалғыз мен қалдым Орамал Шұлғаудың ұрқынан. Басқа адам жоқ. Сол бауырымның баладары бар. Бауырым баладары осы құмылда бар, өшірде бар, еңбек істеп жүріп. Содан басқа бізде туысы жоқ қарған. Айланы кіпатша бағып жатыр ғой. Ал Түркияға кеткендермен хабарлап тұра ма? Ана Түркияға барып келдіңіз емес пе? Балам бар де екі рет апарып келді. Балам қайтыс болғалды 15-16 жыл болып қалды. Қолымдағы жалғыз ұлым. Жаңағы жүрген соның келіншегі. Бірімізге біріміз сүйеніп, жас ағашқа қу ағаш сүйеніп деген секілді. Сүйеніп жан бағып отырмыз, одың ойын патша бағып отыр. Оның шының орнына. Ел жұртқа бас. Ел қалық-қалық, алдын ұстап бір кәрі деп бейтіп отыр. Сонымен отырмын қарға. Енді мына сауал жаңа ғана Елісхан деп қалды. Елісхан туралы айтып Биғабыл ағамыз айтып берді. Сол мына әжеміз біле ме екен, Елісхан деген көрген ба өзі? Сол Елісхан деген кісіні көріп пе едіңіз? Кішірек кезімде көрдім ғой, мұрт болып кеттіңіз бе. Өз әке шешем көңілімде жоға өзі. Ол кішкене кезіміз. Менің 8 жасымда кетіпті ол ел. Қайда? Өзіңіз мына Гансу, Чинхай жеріне барып қайттыңыз емес пе? Чинхайда сұлтанның қолында 5-6 жыл тұрып қап. Сол жерде асып тозған қазақты Сұлтан Шәріп алып шықты емес пе? Мына Қызырбек, ана Мүсәйіп. Осының бәрі сол кісінің қолынан шыққан баладар. Сұлтан Шәріп деген кім? Сұлтан Шәріп деген кісінің әкесі Зұлқа деген кісі емес пе? Зұлқаға деген кісі. Зұлқа батыр. Кейін Солтан Шәріп деген кісі Түркияға өтіп кетті ме? Түркияға барып сол жерде қайтыс болды. Баладары бар ғой Қазақстанда.
Қазақстанда бір немере баласы бар, Асығат деген. Ана кім? Сол соғысының інісінің баласы. Арыстан. Сәдет деген інісі бар еді соғысының баласы. Арыстан. Оғыстыр қазір Қазақстанда ғой барлығы? Қазақстанда. Ну, сол ауылдың баладары көп екен өзі. Сұлтан Шәріптің кіші қызы бар. Фазила деген осы Қазақстанда деп естеймін. Сонда ана ел Гансу, Чинхай жеріне барып енді азып тозып сүйткен кездерде сіз неше жастасыз? Құдай, 10 жасымда түсіппін. 9 жасымда әкем өлді жаудан. 10-ға шығатын кезде шешем өлді. Сондағы еңбектеп жүрген бауырымды тыстамай құшақтап, арқамы көтеріп жүріп, таяқты жеп жүріп. Сол адам Долан деген жерге барғанда бөліске салды ғой. Сонда сол баяғы жетектеп жүріп кетті тұп. Сол дүнгендер ғой? Дүнген ғой. Содан 5-6 жыл тұрдық, бір байға апарып тастады. Оның сол бидайын орамыз, шөбін тереміз. Атыз басына жата кетеміз кейде. Кейде келеміз ана дарбазаның аузында құлап тұрған шөп қара бар. Әгі пигілаудың аттарын жемдейтін қора. Сол жерде сабан бар, соның арасына жата кетеміз. Бізге қара кетелменен әшейін. Арпаның ұнынан, бір шақтың ұнынан көже ғып алып келеді. Қара жоқ, мынандай қара қадыра. Бер жағы мен ішсем, ар жағынан бауырым ішіп тұрады. Талайды көрдік қарған. Әзір тәуба. Көрмізді. Тәуба ғып өтігім барған. Басқа шаруадарым қоса менен жаңылыпты қаппын. Жаңылық балам. Өзіңіздің атыңызды, әкеңіздің атын айтып беріңіз. Әкемнің аты Қабылбай деген кісі. Аңғалбай деген ағасы бір радиода шықты ғой, мақты кісі деп. Соғысының інісі Қабылбай. Қабылбайдың қызымын. Қабылбай Сұлғаудың ұлы. Мен соғысының қызымын. Бұқсың аты ма ажы? Өз атыңызды айтыңыз. Өз атым Әнипа. Нешеде сай ажы? Неше жасқа келдіңіз? Қаншаға келдіңіз? 89-ына келдім, бе білмейім осы. Жылым жылқы бар. Жылқы деп шешем айтып отыруші айт. Содан есімде қалған. Бұл кісінің енді әкешесі неден қайтыс болған? Сонда енді әкеңіз соғыста қайтыс болды ма? Мен 9 жасымда жау өлтіріп кеттім, оны өлтіріп кеттім. Сонда енді оғысына соғысты оқышты ма жоқ, дүнгендер енді ауылға келіп өлтіріп кетті? Соғыс алмай қалды. Дүнген ана Ерісқанды қуған жау, адыр арасында бекініп жатқанда Қожамберген деген кісінің, Бұрақан деген баласы бар еді, сол кісінің бір баласы қайтыс болып, Сүрдің өзенінде ұл шешелерінің зираты бар екен. Соған қойғызамын деп екі үш жігітке артып, әлгі баланың сүйегін сол Сүрдің өзеніне барып баланы қойып жатқанда дарада тығылып жатқан дүнген басы қапты. Басқып екеуін өлтіріп, біреуін алып қап, қайдан келдіңдер? Деген кейін біз ұйырқыннан келе жатырмыз. Ұйырқын деген бір жер. Біздің ауылдың басшы Адубай деген. Осы бір-екі үш күнде осы Сүрдің өзеніне түседі. Деген кейін жау сол дараға тығылып жатты да әбден ел алды Адубай. Үлкен өзенейді ар жақ өтіп қоныпты, менің әкім аң көз күседі. Аңғарап кешке келді, сонда мен сол 8 жастамын дедім бе, 9 жастамын дедім бе. Мені ертіп алады әкім. Ең үлкен мені кім болады. Соның түнде келді, келсек, Адубай ар жаққа қоныпты, біздің ауыл бер жаққа қоныпты. Мына Қанатбай қапастар бізге жақын ғой. Осылар бер жаққа қоныпты. Сосын шешемді шақырып әкім,
нәнипәмді түсіріп әш. Мен ана, мен наға сәтім бар болады мұқат деген. Олады ойымен бірге. Мен соны қатқа барып күлейін тәңірден қай уақытта өшуді күндіп кетіп қалды. Мен шешім түсіріп алды аттан. Соның түнде сол келді әкім. Аттан түспепті, ат үстінен шақырып наға сәтімді. Тәңірден қай уақытта өшесіңдер деп қайтып кетті. Келіп түнде түнедім. Тәңірден осы қапастың әйеліме біреуі. Біздің қостан от алып, шыға беріп ет. Ой бай ай, қанша ай, деді мен шешеме. Көгін айзалы қаптап тұр деп сүйтті. Сосын жүгіріп-жүгіріп есіктен сығаласақ, түнде баяғыда дүңгі қама бапты. Әкім жүгіріп, мұлтығы бар ет. Бір шырғанның арасына кіріп кетіп ет. Менің бір әпі кім бар болады? Ұлдарды идағы бала. Екеміз жүгіріп әкемнің артынан еріп бардық. Әкем шырғанның арасына кірді деп, ойбай кетіп қалыңдар. Көрсе мені өлтіріп кетеді деп сүйтті. Жүгіріп сол, қосқа таман келе жатқанда сол. Атты біреуге құрышпен салып қалған анама басына мұлай. Жығылып түсті. Екі үшеу шап құлап жатыр баяғы. Қарап тұрмыз. Апам барып қолдан ұстап ет, жауы итеріп жерді, құшағында бала бар. Суылдап қалдық. Қарғамай біз не көрмедік. Сонымен сол жолы мына Мұқарылдың ағасы, кім деген кісі? Нұрғали Үкірдей деген кісіні сол жолы. Әбден баладар, сол жолы кеткен баладар ғой мұна қызырбектер. Бір түйегі төрттен бестен баладарды шығарып, ұл баланы алып кетті, жылқын айдап кетті, түйен алып кетті. Қой менен қатын баланы тыстады. Екі шауыл шуылап, өзен жағасында қалдық. Сол жолы жет адам өлтіріп кетті, менің әкім ішінде. Әкім сөзірдің өзенінде. Нұрғали Үкірдей бар, ішінде сөйлерді. Содан біз шешеменді, қайда барам мен, сүйенішім жоқ. Жұртқа барса әкем жоқ дейді, сүйегі. Іздеп жүрсен бір қабақтың астына күпсі бар еді, күпсін айқыра жауып. Әкемді қойып кеткен әкім қырдан келгендер. Әкім сүйегін тауып ап апам. Аянышты дүние ғой қарғам. Әзіргі жағдай деген жақсы. Бір жігіт жүр өкім дейді әуін шақырып сол екеу апам өз қойып тәкірді. Содан сол жәңегі әкеңізді өлтіріп кеткен жұрттан өздеріңіз көшіп кеттіңіздер ме жоқ? Сіздерді сол жерден әлі дүнгендер алып кеттіңдер? Әлгі жау ұл баламен жылқыны түйені алып кеттіңіз бе? Жұртта қалдық қой. Сосын мейірім қан мәлік көшуді көн деп естіп шешем. Әй енді алдыңғы туыстар тауып алайын енді. Менің ұл шешем бар болатын, оғысы ұстан өлді, әгәпекім ұстан өлді. Енді сол бауырым екеміз қалдық, әл шешем шығымыз. Содан сол мұна мейірім қан мәліктерге кеп қосылып. Ақсайда осығында үлкен жәнім қан деген кісі бар, соғысының құдандалы кісі екен, соғысының қасына кеп. Бізді соғыстырдың түйесіне шығар, бауырым әзекемізді. Апым өз бір түйесі бар әгі. Әкім шырғанға кіргенде мұлтығы сөзірді қапты. Әгі сүйегін қойғанда тауып ап, сол мұлтықты бір түйегі ауысып. Түйегі қос тартатты өз шығып алады.
оны ойласам күн болды. Жалғыз әзіргі патшаның қамқорлығында тұба тұрмыз қой қарға. Сол кезде бауырыңыз неше жаста? Бауырыңыз неше жаста еді сол кезде? Қазып тұрып жығылып жүрген кезі. Бір жастан астыма сондайдағы кезі. Шешеңіз содан қай кезде қайтыс болды? Шешем сол баладар айтты, тезектер еттіп. Тезек келіп жүрек баладар айтты, ой жау келе жатыр, жау келе жатыр деп сөйтті. Сосын қарасам әшейін құлағын жарғысап, қара тұман басып келе жатыр екен. Бұлге бір қарынғайдымыз бар еді ағына. Жетектіп алып, алып келдім, қостым алдын. Апа, апа, жау келіп қалды, шығыңыз деп сөйттім. Со баланың қолтығына қыса, қара күпісі бар еді жаңына шықты. Сол мені үшіңіз мені бар, мынандай кезінде нелі асып жатқысын. Әгі жерден бүйтіп аса бермек әгі шешем айтты. Үйге барып азық алайық балам, не киім алғамыз жоқ, не азық алғамыз жоқ. Киім алайық деп кезіңнен қайта беріп түсе бергенде, мылтықтың астынан алғанда шешем, құшағында бала бар, түйеден ұшып кетті. Апа, апа деп бүйтіп қарап едім, деп ұңыранып бір қаратты, көзім жұмып кетті, қан деген ат қақтап жатыр. Әгі құшағындағы бала еңбекте омырауын емгелі жатыр. Жан жағыма қарасам адамын танымайын, бір бөледерім кетпір жатыр екен. Әгідерге айғай салдым, әгідер, құдай алдында көрсейік. Бұрыл алмаймыз шаман кесі түйеңі мін, біздің артымыздан баранымыз бен жүр деді. Жау қайсы, қашқан адам қайсы, шаң қайсы, тұман басып кетті. Әйте оқ ұсқырық құлағымнан ұпыстық көп өт жатыр, өт жатыр. Содан түйен шөгөтінді алдыма бауырымды алып, желіп келе жатсам бір әйел келе жатыр екен алдында баласы бар. Осы күнде Қазақстанға кетіп қалды ол, тұрды деген тас бекенің әйелі еді. Баласының артын өтіп отырмын Қазақстанда осы күнде. Су кетпірдіркі бөлеміз. Бәтима бау, қалдым ғой, қалдым ғой жау қолында деп. Қарғам, ұмтыл, ұмтыл, түйен бас білгекім ғой. Менің барынан қалма. Әйтеу мұны қобыны қолдап кетіп жатыр адамдар деді. Келсе қобыға бүйтіп, әшейін адамдар деген бүйтіп айқасып. Екбеттеп бірақ жаты қапты. Жыраным ішіне. Содан ақырын қарасам. Солағы тұрдының шешесі менен, әгі мен шешемнің әпекесі, екеу бейтіп айқасып жатыр екен. Әгі мен енді ұзыңға кетем ғой балам, ұл маңғыр түнге кетеді түгімейді. Сонан әгі жерге түйен шөгірдінде бас білген, бауырымды әгі екісінің арасына қойып өзім басымды аңнаға шапауын. Кіндігіне тұғып жаттым. Менің аяғыма кеп бір әйел бала, ой жеткен бала кеп жығылып жатыр еді. Ағын атып кетті. Ағының шығарыны бірақ менің аяғымды басып қалды. Жатырмын. Бүйтіп тырнасам, жып жылы қан ағып жатыр. Бас жақтан аққан қан кетіп жатыр. Содан таңертең бие байлайтын уақытта тиіскен жау. Осыдан жайырақ қой дейін. Салар деген ішінде бірдеме бар екен әбі жаудың. Ой, қалғандарым тұрыңдар. Ені қалғанға тиіспейміз деп өсін. Түрідер, сүйретіліп, сүйретіліп, бірін-бірі сүйретіліп алып жақты. Үстінде шапаным бар еді. Аяғымды ақ кигізсем байпақ шақайым бар еді. Бүйтіп аяғым тартайын десем, құм менің қан ішіне толбапты да аяғым суырылмай қойды. Шапанымдағы наға шапам чешіп тұстады жейдешім. Бауырымды қолтығына қысып, мені қолымен жетекті бәгі ерген адамдардың ішіне әкілді.
Мұңғылға сөйт қалым тоғанан чай әкелдік қойыпты. Со чайды. Күміш еді бәрі қанышы бұдыр. Апа ұрым әйінчәктегі тілі тақ әт таңдайына жағыз. Сонан нағыш әпімір тұстағанда пар. Бұдей чай суыт бәкіп жұрт құзағай бәдәл бала салқы кетіс. Ой, бей нағыш әпімін ау тағы өліп қалды ғой деп жылап жаты кетті. Ой, балам аш өзі ғына түсік кетті ғой. Әзір тірілет деді. Айтбай тәйір өзің өзің жаңызды. Ері байдап, әкіп күнді батып барат. Баладар төрт емесден, үлкен үстерді екіден. Түйегі мүңгізіп-мүңгізіп әскер байдап, ана құмның арасына апарып, түсіріп бір қазан құмның ішіне. Туырдыққа орап-орап бәрімізді жатқызып тастады, таң атқанша жан жаққа мылтық атып шықты. Қайтқанда қарасам көзімнің қырыменен, ақ шешем жатыр екен. Жатқанмен жан жоқ. Аяғы қалды. Мен содан долан деген жерге айдап кеттім ғой. Бөліс көрсем. Бірімізді Норыға, бірімізді Чонжыға, бірімізді бар бұл. Тоздырып кетті екі дүйдей адам түсіпті сол қолға. Соның қалғаны шықты ғой, тәзі, солтын тәзі алып шықты ғой. Қарға, мен бұның айта берсем түгілмейді. Қарға жарып